чемпионатына 2013 міне Шавқат, жаңа Сергей Морозов, Дәурен Ермеков. Сондай-сондай мықты-мықты. 2013 жылда өткен бірінші жахон чемпионатыда Шавкат білан бірге Сергей Морозов, Дәурен Ермеков кәбі күчілі спортшылар қатнашкенді. Бүгінгі күнді олар ММА профессионаллары. Ошанда олар хам жүді яқшы көрсәткішілерге ерішкен. Оз категорияларда камар соқыплары болышкен. Ва умуман олгенді шуны хам айтыш керек ки, Европада GFC, Fight Night камарларына олышке ерішкен ен күчілі спортшылар айны бізнің күрәшчілер. Қазақстан спортшылары хысапланады. Fight Night-тың GFC-нің бойысы Қазақстанда қазір. Қазақстанның жігіттерінде, спортшыларында. UFC-да ең күшлі жәңчілер күрешеді. Онда аслыны олгенде хақиқи баходырлар қатнашады. Онда сіз рақыбыңызны тәлі олмайсыз. Құрағы көрі чекінгізге шыққан рақып білен жәң қаласыз, дейді Шавкат Рахмонов. Біз рақыпларыны тәлі олмаймыз. Чекімізге шыққаны білен күрешеміз. Кейінгі рақып кім болышыны еш қашан олдындан біле олмаймыз. Болады болмайды ол белгісіз. Шу күнгече номалым қолиотген нәрселер көп. Шавкат, UFC дойрасты кім білен жән қылады, қалы илон қылымады. Кім білен қайсы мамлекетті, но анық. Фақат, бұл күрешлерді Қазақстан вакелі қатнашы анық. UFC-нің өзге қосылығы шында. Еш кім рақибі кім болышыны білмейді. Ва қарқандайыға қаршы күрешке тәйор тұр. Қарағандыға келгенімізді авал базарда ішілігенміз. Дархал яқшы іш топыш осан емасты. Юкчі, сатучы болып ішілішке доғыр келген. Ағыр жисмани мехнаттан қочмаген ман. Сондай жұмыстар ол. Қара ауыр жұмыстар. У хеч қачан ағыр мехнаттан қочмаген. Балки хайатының айнан шу палласы оның бүгінгі қиафасы. Ем бір глобалдагі рақыплары қорқадыген дәрежеге келішіге пайды вар болгендар. Қазақстанға келгенімден кейін, дәстәпкі 4-5 ай давамыда тіл орғандым, мұқытке көніктім, соң машғылатларға кірішіп кеттім. Дәстәпкілерді бағзы ібараларыны түшінмастым, чүнкі қазақ рус тілеріні яқшы білмастым. Мен мәктепті өзбек тілі де оқыген ман. Өзбекші мәктепті оқам, соңшын қазды сөйлеген кезде кішкене қателіктерім бар.
Шавкат менин батырым десек да болот. Мен Шавкатты телевизордан, YouTube'тан көрем. Маған оны бойлады. Шавкат мен үшін намуна, оның шықшыларыны телевизор арқалы қам, YouTube'та қам көрамын. Шавкаттағы профессионаллік, оның осы бары өткені яқады. Көпінші ғалып шықы өткеніден мамнунман. Қазақстан байрағыны юқары көтарады. Оның қандай шұғылан өткеніні көріп тұрыпман. Мен асылда қам оңге оқшаш спортшы болышын істердім. Мен өскенде Шавкат сияқты күшті батыр болым келеді. Шын айтсам, мен енді Өзбекстан тұрған кезімде сол кездері андай DVD дисктер болатын еді. Сол кезде сондай бойларды көргем андай. Мен Өзбекстанда екенлігімді шу кәбі DVD дисклерім бар еді. Спортшыларының кәтекті жәң қылгеніні томоша қалардым. Мен қам шындай болсам қанеді деп орзу қалардым. Қазір өзім қам маскор спорт тұру білен шұғылланаман. Яқшы тәйірленілсі, әр қандай шароидті күрашыш мүмкінлігіні білемін. Бәрінеге партияда да төбелесуге болады, сойкада да төбелесуге болады, болевойларға алуға болады. Біз Шавкат білен одаттағы тәртіпті ішілеміз, тәйіргерлік ішләрі дауам етмоқта. Күніге 3 мартта машық қыламыз. Біріншісі ерталапқы гимнастике, малым масофаға белгіленген тезлікті үгіріш. 40-50 минутлы үгіріш машғылатты, ikkinchi машғылат саат 11-де бошланады. Онда біз қаракетлеріні тезләштіраміз ва күч топлаймыз. Шыныңдек, жайын техникасыны хам органамыз.
кетпейміз. Umuman olganda aralash yakkakurashlar Qozog'istonda bugungi kunda faol rivojlanib boryapti. Shavkat Rahmonov ham bu ishga katta kuch sarflamoqda. U yosh, erishgan marralarda turib qolish niyatida emas. Rivojlanish takomillashda davom etyapti. Boshqa mamlakatda tug'ilgan ajdodlar zaminiga qaytganidan keyin mamlakat gullab-yashnashiga, uning muxlislari ko'payishiga xizmat qilishni istayotgan vatandoshning chin dildan tutgan yo'li. Ko'plar Shavkatning muvaffaqiyatlarini davom ettirish, rivojlantirishga intiladi. Bugungi kunda Qozog'istonning turli mintaqalarida yakkakurash bilan shug'ullanayotgan 12 ming nafardan ziyod sportchi borligini alohida ta'kidlash mumkin. Federatsiya aynan shu yo'nalishni rivojlantiryapti. 12 ming odam MMA ishiga jalb qilingan. Aralash yakkakurashlar bilan faqat ma'lum bir yosh doirasida shug'ullanish mumkin. Qozog'istonda 14, 15, 16, 17 yoshdagilarga shunday imkoniyat berilgan. Kattalar uchun jang olib borish texnikasi aniqroq belgilangan. Shu kunlarda aralash yakkakurashlardagi bir qator mexanizmlar muhokama qilinyapti. Hozir bizda 18 dan 20 yoshgacha bo'lganlardan iborat yoshlar guruhi bor. Jahon chempionati va Osiyo chempionati boshlanib ketgan. Joriy yilda federatsiya bilan kelishib, jahon birinchiligiga boradigan yoshlar jamoasini